Осыдан 25 жыл бұрын жергілікті медианарықта іргетасы қаланған хабар агенттігіне биыл ширек ғасыр толып отыр. Ақпарат аламанында ойып алар орны бар, хабар агенттігінің мерейлі мерекесі аясында арнаның алғашқы қызметкерлеріне құрмет көрсету жалғасуда. Олардың қатарында қазақ журналистикасының қайраткері, Қазақстанның құрметті журналисі, Ордабасы ауданының құрметті азаматы Ағабек Қазанбай да бар. Қазақ телевизиясының ардагері қазіргі таңда оңтүстік өңірінің аға операторы. Зейнет жасына шықса да еңбектен қол үзген емес. Сынағанын сұлататын Айғақ арнасында өзінің сүйікті ісін жалғастырып, шәкірттерін де тәрбиелеп келеді. Ерлан Бекхожиннің атынан. Ал болсын, мерекеңіз құтты болсын, талай жылдар жемісін жедіңіз. Ал біздің сол кәсіподақтың атынан. Хабар агенттігіне шақырмастан бұрын мен облыс деңгейінде бас телеоператор болып жұмыс істедім ғой. Хабар агенттігінің басшысы, қазіргі басшысы Ерлан Бекхожин мырзаға өз жанұямның атынан үлкен мерекемен құттықтап алғыс айтамын. Хабар агенттігіне жалпы мен өте ризамын.